Nazarbayev ziyaretçilik mektiplerine 15 yıl osqan oray Petropavlda ustazlar arasında respublikalık qos aңыз pikirsayıs turniri uyumdastırıldı. İş-şarağa elimizdin tükpür-tükpürinen kelgen 12 kurama qatıstı. Debatçı mugalimder bilim beru salasındağı jäne qoğamdağı özekti mäselelerdi ortağa salıp qızıw pikirtalas ötkizdi. Bugün de pikirsayıs qozğalısı mektep oquşılarının arasında jaqsı damıgan. Oquşılar oblıstıq respublikalıq sayıstarğa üneme qatısıp oturat. Degenmen balalarda osı sayıstarğa əzirleytin ustazların arasında bunday jarıstar joqtın qası. Sondıqtan Petropavlıq denişte alğaş ret mugalimder arasında sayıs uyumdastırıldı. Ustazlar arasında tajırbe almasu, qazirgi waqtta pikirsayıs ol oquşılar arasında öte tanımal jäne de intellektualdı oyun bolğandıqtan ustazlar arasındağı tajırbe almasuudun maŋızdılığı öte zor. Ütkene formattın birinğaylığı, ortak taqırıptar, şalpı şakırttarga neni üyretu kerek, kanday ütümdü tustarı var. Eñ aldımen sonday maqsatta közdegen bolatınbız. Ekinşi maqsat ol, osı ustazlardın özlerinin oratorlıq şeberliklerin şıŋdau maqsatında osı turnir ұйымдастырылған болатын. Екі күн бойы облыс аудандарынан Астана, Павлодар, Семей, Қостанай, Көкшетау қалаларынан және Ұлытау облысынан келген мұғалімдер білім беру саласының қоғамның өзекті проблемаларын ортаға салып, өзара талқылап, шешу жолдарын ұсынды. Семей қаласынан келген Данияр Кемешев дебатқа студенттік шағында бет бұрған екен. Мұғалімдерде мынандай бір арман бар еді. Қашан біз оқушылар дайындаймыз ғой, бірақ енді мұғалімдер арасында осындай турнир өтсе деп. Яғни біз сол арманды, яғни Петропавл қаласында іске асырып жатқанымыз өте қуаныштымыз. Себебі біз енді оқушыларды дайындаймыз, қараймыз. Сон негізінде біз оқушыларды дайындау үшін мұғалімдердің өзінде де дебат форматы жөнінде түсінігі болу керек, критикалық ойлай алу керек. Және сол критикалық ойлауды немесе шешендік сөзді немесе ораторлық сөзді оқушыларға бере алу керек деп ойлаймын. Ал ол үшін жаңағы ондай дағдыларды енді оқушыларға түсіндіру үшін бұл осындай турнир үлкен бір керемет бір шара ретінде қабылдауға болады. Ал ұлытаулық Дархан Есенбаев дебатқа алғаш рет қатысып отыр. Білім саласына 4 жыл бұрын қосылған маман алдағы уақытта бұл іспен мықтап айналыспақшы. Бүгінгі болып жатқан сайысқа қарап, жоғары деңгейде өтіп жатқан сайыс деп баға берер едім. Себебі Қазақстанның түкпір-түкпірінде мен деген небір оқушылар дайындап жүрген мамандар алдымызда сайысқа түсіп жатқан жай бар, міне жаңа ғана алдымызда. Бұрындары негізі дебат деген нәрсеге шыны керек өзім қарсы едім, ой, аса қатты қолдай қоймайтынмын. Себебі сенің көңіліңнің қалауыңдағы дүниелер саған қарама-қайшы келіп қалады деген сияқты. Сондай бір тақырыптар болып қалады. Сенің жүрек қалауың ол нәрсені қаламайды, бірақ сондай бір сайыстың кезінде сондай нәрселерге сен міндетті түрде бір орындан ойын болғасын, ойнауың керек болатын. Бүгін міне көріп, енді осы тәжірибені одан әрі жалғастырсақ деген бір ниет болып, сондай бір бір жарық сәуле ғайыптан пайда болды десек болады. Енді сол сәуленің жетегінде ұлт болашағын тәрбиелесек деген ниетіміз пайда болып жатыр. Турнир британдық парламент форматында командалық сайыс және Линкольн Дуглас форматында жеке спикерлердің сайысы түрінде ұйымдастырылды. Үздік спикер атағын қостанайлық Дастан Қалиев жеңіп алды. Құрамалар арасында 3-ші орынға Павлодар А командасы тұрақтады. 2-ші және 1-ші орындар бұл жолы Қостанай қаласының Амангелді тарландары және Парасат майданы құрамаларының дебатшыларына бұйырды. Жүлдегерлерге ақшалай сыйлықтар табысталды. Алдағы уақытта бұл турнир Назарбаев зияткерлік мектептерінде қазақ, орыс және ағылшын лигаларында дәстүрлі түрде өткізіліп тұрмақ. Аснури Абдулла, жаңалықтар қызметі.